Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін біз сіздермен қазіргі заманда өте маңызды рөл атқаратын тақырыпты өтетін боламыз. Яғни компьютерлік желілер және де интернет қауіпсіздігі. Жалпы біздің өмірімізде интернет ерекше орын алады. Сабақ оқимыз, ақпарат іздейміз, ойын ойнаймыз, сөйлесеміз, тіпті сатып та ала аламыз да. Бірақ интернет дұрыс қолданбаса, ол қауіпті ортаға да айналады. Сол себепті бүгінгі сабақта біз желінің қалай жұмыс істейтінін, интернеттегі қауіпсіздік ережелерін және өзімізді мынау кибершабуылдардан қалай қорғау керектігін үйренетін боламыз. Жалпы бүгін біз сабақ барысында осы Classroom Screen платформасын қолданамын. Жалпы бұл уақытты бақылауға, топқа бөлуге, одан бөлек мынау шуды қадағалау, мына жерде дауыс естіліп тұр ғой, яғни бұл қатты дауыс шыққан уақытта, қызылға өтіп кеткен уақытта сіздерге белгі береді. Яғни шуды қадағалауға және визуалды материалдарды көрсету үшін жалпы қолданатын боламыз. Алдымен сабақты мақсатымен таныстырып өтейін. Мына жерде бізде компьютерлік желілер және интернет қауіпсіздігі. Жалпы бүгінгі сабақтың мақсаты бүгінгі сабақта біз желінің қалай жұмыс істейтінін, интернеттегі қауіпсіздік ережелерін және өзімізді кибершабуылдардан қалай қорғау керектігімізді үйренетін боламыз. Бірінші, балалар, интернет өте күрделі жүйе. Бірақ оның ең қарапайым үлгісі клиент-сервер моделі. Қазір мынаны өшіріп тастайыншы. Моделі. Жалпы сервер бұл үлкен қуатты компьютер, онда ақпарат, сайттар, бейнелер, файлдар сақталады. Ал клиенттер біз қолданып жүрген ноутбуктер, телефондар, немесе компьютерлер. Клиент серверге сұраныс жібереді, ал сервер оған жауап қайтарады. Мысалы, сен YouTubeқа кіресің, YouTube серверіне сұраныс жібересің. Сервер видеоны тауып, саған қайта жібереді. Міне, интернеттің ең негізгі принципі осы болып табылады. Жалпы желі түрлері LAN және де WAN болып екіге бөлінеді. LAN бұл жерде Local Area Network, яғни үйдің, мектептің немесе офистің ішіндегі шағын желі. Мысалы, мектептің әр кабинетіндегі компьютерлер бір LAN-ға қосылған, ал WAN Wide Area Network, қалалар мен елдерді байланыстыратын үлкен желі. Интернет бұл жалпы бүкіл әлемді байланыстыратын ең үлкен WAN. Сондықтан LAN кіші әлем, WAN үлкен әлем деп есте сақтауға болады. Ал енді интернет қауіпсіздігі туралы сөйлесейік. Жалпы интернетте көп қауіптер бар, оны өзімізде білеміз. Фишинг, жалған хабарламалар, жалған сайттар, жалпы белгісіз адамдар жіберген файлдар, ашық Wi-Fi арқылы ақпараттың ұрлануы, құпия сөздің бұзылуы, вирустар мен зиянды бағдарламалар. Сондықтан жалпы бірнеше алтын ережені есте сақтаймыз. Жалпы бейтаныс адам жіберген файлды ашуға болмайды. Құпия сөзді ешқашан ешкімге айтпаймыз. Әлеуметтік желіде жеке мәліметті бөліспейміз. Ашық Wi-Fi арқылы банк жүйелеріне кірмейміз. Және де қатты қарапайым құпия сөз қоймаймыз. Мысалы, 1-ден 8-ге деген сияқты. Жалпы бұл ережелер интернеттегі қауіптің алдын алудың ең оңай жолы болып табылады. Мен сіздерді қазір осы Classroom Screen тақтасы арқылы мен сіздерді қазір топқа бөлемін. Мына жерде қазір мен сіздерді 3 топқа бөлем. Рандом іске қосылады қазір. Осыны басқан уақытта бірінші топ, екінші топ, үшінші топ, яғни 3 топқа бөлінетін боласыздар. Және осы сол топқа байланысты мен өз тапсырмаларымды беретін боламын. Бірінші топ көк. Сіздерге интернет қауіпсіздігі ережелерінің 5 мысалын жазу. Үшінші топ, сіздерге қауіпсіз интернет атты постер немесе сурет дайындау. Drawing құралын қолдануға болады. Маркер, сызғыш, түстер бәрі бар. Келесі.
Екінші топ жасыл. Қауіпті жағдайлардың 5 түрін анықтап, мысал келтіру. Мысалы, белгісіз файл жүктеу, фейк аккаунт, жалған сайтқа кіру сияқты. Жалпы сіздерге 10 минут уақыт беремін. Мына жерде қазір таймерді қосамын. Уақыт кетті. 10 минуттың ішінде сіздер осы сұрақтарға, тапсырмаларға жауап берулеріңіз керек. Осылай сіздер сабақты түсіндіріп, балаларды топқа бөліп, және де осы таймердің көмегімен уақытты қойып, мына жерден сабақтың бітуіне қанша уақыт қалды, осы сағаттың көмегімен барлығын бақылап қарап отырсаңыздар болады. Және де осы балалардың шуын, дауысын анықтап, мына жерге сурет қойып қойсаңыздар болады тақырыпқа байланысты. Және де кері байланыс алуға сабақтың соңында осындай бір тест түрінде алсаңыздар болады. Яғни бүгінгі сабақ ұнады ма, иә, жоқ, немесе орташа деп осы 3 түрлі текстті былай үстін басу арқылы жалпы сіздер кері байланыс ала аласыздар. Одан кейін сабақты аяқтайтын кезде балаларға жалпы бүгінгі сабақтарыңызға қатысқандарыңыз үшін көп рахмет. Жалпы сіздер интернетті тек пайдалы емес, қауіпсіз қолдануды да үйрендіңіздер. Келесі сабақта интернет жылдамдығы, пакеттердің берілуі және дерек ағыны қалай жұмыс істейтіні туралы өтетін болады. Жалпы осылай, және де осы светофор әдісімен, мысалы, мына жерде жасыл. Толықтай барлығын түсіндім. Сары. Түсінбеген жерлерім бар. Сабақ былай жақсы өтті. Қызылды таңдаса, осы сабақ бойынша түсінбеген жерлерім өте көп, және де мұғалімге қоятын сұрақтарым бар. Осылай кері байланыс алсаңыздар болады. Жалпы осы Classroom скриннің көмегімен сабақты осылай қызықты етіп өткізуге болады. Және де мына жерде осы нелердің көмегімен берілген графикалардың түрлерімен балаларға ойын ойнатсақ та болады. Яғни бір-бірімен пікір алмасу, немесе бір-біріне сұрақ қою, бір-бірімен кері байланыс орнату. Мына жерде сұрақ қойып, жауап беру деген сияқты, бір топ екінші топқа сұрақ қояды, бір-біріне жауап береді деген сияқты. Немесе ойын ойнатып, мысалы сынық телефон. Соны ойнап жатқанда осы графиктерді, белгілерді көрсетіп қойсаңыздар да болады. Тыныштықты сақтау, немесе уақыт бітті деген сияқты. Жалпы Classroomның көмегімен құралдар өте көп. Осылардың көмегімен жалпы сабақ өтсеңіздер болады. Бүгінгі сабақ ұнаса, лайк басып тіркеліп кетеміз.